Осы біздің кейде мешітімізге кейбір жастар келеді. Жолым жабылып қалды. Жолымды ашып беріңіз дейді. Дін исламда жолда адам өзі ашу керек. Өзі түзіп жүрсе, ешкімнің ала жібін аттамаса, таза жүрсе, Құдай тағала оның жолын жаппайды. Және де ол жабылған жолын бір-екі сүре оқып ашып тастамайды. Әркім өз жолын өзі жабады, әркім өз жолын өзі ашады. Сондай жастар келеді. Жолым жабылып қалды, қарызға батып кеттім. Әйелім мен жақсы емеспін, бауырлармен де жақсы емеспін, жұмыста да жақсы емес. Қиын болып кетті, бір нәрсе қылыңыз Имеке дейді. Біз не дейміз енді ол кісіге? Сұраймыз. Неге бұлай болдың? Неге бұлай болдың? Өмірін сұраймыз. Ата-анасымен қарым-қатынасын сұраймыз. Анаңмен қалайсың өзің бауырым? Әкеңмен қалайсың? Сол кезде мойындай бастайды. Шынымен де сол кісілерге хабарласпағалы да көп болды. Сол бір анамды ренжітіп едім, содан бері шынымен де жүрмей жатыр. Міне, мәселенің бәрі осында. Ата-ананы разы қылған, соның батасын алып отырған, солардың көңілін аулап отырған бала ешқашан бұл өмірде, қиындық өмірде сүрмейді. Ана өмірде де ол қиындыққа душар болмайды. Ең бірінші ата-ананың разылығын алу керек. Анау жігіттік емес, әйелдің разылығын бірінші қойып, әйелінің разылығын. Дұрыс, әйелдің разылығы деген нәрсе басқа. Ананың разылығын қалдырып қою ол мұсылмандық емес. Әйел затына түсіндіру керек. Сен менің жұбайымсың, сен де анамсың. Менен көре алмаған жақсылықты иншалла менің балаларымнан көресің. Мен бірінші анам төрінен көрі жақын кісі. Мен сол кісінің разылығын алып қалуым керек. Егер анам болмағанда мен болмайтын едім, мен болмағанда сен маған әйел болмайтын едің, мына балалар болмайтын еді деп, әйел затына ұғындыру керек. Солай бірінші жақсылық жасау керек екен. Яғни, құрметті жамағат, біз анамыздың разылығын алсақ, иншалла екі дүниеміз жақсы болады екен.